11 мың солтүстік қазақстандықтың зейнетақы қорындағы шекті соманы шешіп алып, мақсатты түрде жұмсауына болады. Олардың шоттарында жалпы көлемде 20 миллиард теңге бар. Әзірге таптырмас мүмкіндікті тек мыңнан аса жерлесіміз пайдаланыпты. Тұрғындардың барлығы дерлік баспана жағдайын жақсартуға арналған бағыттарды таңдаған. Яғни үй несиесін төлеген немесе қаражатты бастапқы жарна ретінде қолданып ипотека рәсімдеген. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. ЕНПФ отбасы нүкте кейзет. Бұл екі айдан бері қазақстандықтар арасындағы сұранысы жоғары сайттардың бірі. Себебі онлайн портал арқылы зейнетақы қорындағы шекті соманы шешіп, өз мақсатыңа жұмсауға болады. Біріншіден отбасы банктің ЖСБК 24 қосымшасына кіріп, әр азамат тегін түрде өзіне шот ашады, ол да онлайн түрде өтеді. Содан кейін өзінің жеке ЭЦП коды арқылы НПФ отбасы кейзет сайтына кіріп, порталына кіріп, өзіне қажетті соманы сұрайды. Азамат онлайн платформадан өтініштің қандай деңгейде қаралып жатқанын да көре алады. Ал жауап 5 күн ішінде келеді. Егер салымшының өтініші мақұлданса, шотына дереу ақша аударылады. Оны мақсатты түрде жұмсауға 45 күн беріледі екен. Қаражатты пәтер сатып алу, баспана несиесін өтеу немесе жер үй салусында бірнеше бағытта пайдалануға болады. Сондай-ақ қаржыны бастапқы жарна ретінде пайдаланып, ипотека рәсімдеу мүмкіндігі бар. Бірақ бұл жағдайда отандастар қол жеткізген үйлерін 5 жыл көлемінде сата алмайды. Солтүстік Қазақстан облысы бойынша айтатын болсам, біздің банктен қазіргі таңда мыңнан астам адам осы қызметті пайдаланып үлгерді. Барлығы дерлік ипотекаларын жабуға қолданды. Толық немесе өзінің жартылай сол жинақтаушы қорынан алып жартылай ақшасын, жартылай өздерінің қолындағы қаражатты қосып пәтер алғандар бар. Қазіргі таңда тұрғын үйді салуға ешқандай бізге жаңағы өтінім түскен жоқ. Тұрғындар зейнетақы қорындағы шекті соманы тек өз мақсатында ғана емес, отбасының жақын мүшелеріне көмек ретінде де пайдалана алатындығын еске салайық. Азаматтар үшін артылған ақшаны ата-аналарына, күйеуіне, әйеліне және балаларына беру мүмкіндігі қарастырылған. Яғни баспана салу, ипотеканы төлеу не пәтердің бастапқы жарнасына қаражат жетпей жатса, 2-3 шоттан да ақша алып, оны біріктіруге болады. Эльмира Сыдуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.